Грек журналистерінің басына төнген қара бұлт араға 2 жыл салып ақыры сейілді. Мемлекеттік телерадио кешенін қайта ашу билік басына келген Сириза партиясының сайлауалды уәдесі болатын. Қазір ERT телекомпаниясының бірнеше арнасымен қоса радиосының жұмысы қайта жанданды. Сонымен қатар Грекия дауыс атты шет тілінде ақпар тарататын радиостанциясы да жұмысын бастады. Естеріңізде болса, елдің бұрынғы премьері Антони Самарас бюджетте мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралына бөлер ақша жоқ қала берді. Оның қажеті шамалы деп жауап тастаған еді. Осылайша алпауыт телекомпания қызметкерлері ешқандай ескертусіз бір күнде жұмыстарынан айырылып қалған. Алайда қоғамдағы түйткілдерге жанашар бір топ журналист интернет арқылы ақпарат таратып 2 жыл бойы жалақсыз жұмыс істеп келген еді. Και προσπαθούμε αυτό να το κρατήσουμε.